12 жасқа толған балаларға арналған. Әлемді әбігерге салған 2020 жылда тарих қойнауына енді. Жыл параға ауысты. Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамбетов жаңа жылда да қалыптасқан дәстүр бойынша аймақтарды аралауға кірісіп те кетті. Алғашқы сапар Арқалық қаласынан басталды. Аймақ басшысы мұнда жергілікті кәсіпорындарды аралап, қала активімен кездесіп, моноқаланың межесі мен мүмкіндігін таразылады. Шағын шаһарда өткен 2020 жылы атқарылған жұмыс аз емес. Биыл да бірқатар басты бағыттарды айқындап, жұмысты нәтижелі түрде жүзеге асыру керек, деді өңір басшысы. Алдымен аймақ басшысы Арқалық қаласын жылумен жабдықтау жүйесін қайта құру барысын тексерді. Бұған дейін айтып өткендей, қаланың жылу энергетикасы қатты отынға көшеді. Сонда оның экономикалық тиімділігі айтарлықтай артады. Жергілікті жұрт кәсіпорнының тезірек іске қосылғанын тосып отыр. Сезетіп жабу керек, сосын жылу беру керек. Өңір әкімі аялдаған келесі нысан Арқалық кремсервис серіктестігі. Аталмыш кәсіпорынның басты бағыты экскаваторларға, жүк темір жол вагондарына және ауыл шаруашылығы техникасына қосалқы бөлшектер дайындау, жөндеу және қалпына келтіру. Қазіргі уақытта кәсіпорын тұрақты жұмыс істейді. Оның базасында 59 адам еңбекпен қамтылған. Болашақта тағы 27 адамды жұмысқа тарту жоспарланып отыр. Кәсіпорынды аралағаннан кейін өңір басшысы Арқалық қаласының активімен кездесті. Жиында Арқалық қаласының әкімі өткен 11 айдың әлеуметтік экономикалық даму қорытындыларын баяндады. Өндірістің 18%-дан астамы өнеркәсіп үлесіне тиесілі. Өнеркәсіп кәсіпорындарының қолданыстағы бағаларда шығару 6 миллиард теңгеден асты. Нақты көлем индексі 74% болды. Әлеуметтік жауапкершілігі шектеулі серіктестігі кәсіпорнымен тауарлық бетон өндірісі 8 есеге, бетон бұйымдары 2 есеге, құрамы темір бетоны 75%-ға, металл бұйымдары 47%-ға ұлғайды. Ауыл шаруашылығында 27 миллиард теңгеден астам сомаға немесе 41%-ға өсіммен өнім өндірілді. Оның өнімнің нақты көлемі индексі 120%-ды құрады. Биылғы жылы егіс алқабы 286 мың гектарды құрап, оның ішінде дәнді және дәнді бұршақты дақылдардың үлесі 93% болды. 264 мың тоннаға жуық астық бастырылды. Орташа өнімдік 9,9 центнер шықты. Арқалық қаласында ауыл шаруашылығы тауарларының өндірушілері жалпы сомасы 1 миллиард 700 миллион теңгеден астам 8610 тонна жеңілдетілген дизель отынын алды. Оның ішінде көктемгі егіс жұмыстарына 1 литрі 165 теңгеден және күзгі дала жұмыстарына 171 теңгеден. Аграрлық несие корпорациясы мен ауыл шаруашылығының қаржылай қолдау қоры желісі бойынша көктемгі егіс және егін жинау жұмыстарын жүргізуге 505 миллион теңге сомасына 33 ауыл шаруашылығын тарварын өндірушілер несие алынды. Тобыл әлеуметтік кәсіпкерлер корпорациясы кепілдігімен азық-түлік корпорациясы арқылы ауыл шаруашылығы өнімдердің форвардық сатып алу бағдарламасы бойынша 18 ауыл шаруашылығы кәсіпорнына 261 миллион теңге жуық сомаға қаржы бөлінді. 5000 тоннадан астам астықты уақытылы қайтару қамтамасыз етілді. Кездесу барысында қала тұрғындары жол құрылысы, ауыз сумен қамтамасыз ету, сондай-ақ балабақшалардағы орын мәселесі бойынша толғандырған сұрақтарын қойды. Көпшілік әсіресе көлікті инфрақұрылым дамыса екен деген тілек білдірді. Өңір әкімі бұл мәселе өзінің басты бақылауында екенін және тиісті шаралар орындалып жатқанын айтты. 21 жыл осы жылы жолдың бәрін аяқтаймыз. Сонда қандай проблема қалады? Қостанайға дейін жол жақсы болады. Нұрсұлтанға жолды жөндейміз өзінің рет-ретімен. Логистика, инфраструктура дейміз, барлығы жақсы болса, онда шағын орта бизнеске де жақсы. Өндірілген өнімін Нұрсұлтанға тез жеткізеді. Жайлап жасаймыз оның бәрін. Бәріміз бірге болуымыз керек. Қазақ айтады ғой, бір жеңнің жаңағы қол бір жағынан бас шығарып, бір бағытта жұмыс жасауымыз керек.
Сонда яқы өнір әкімі моноғаладағы медициналық мекемелерді жабдықтау міндеті тиісті денгейде орындалып жатқаны жеткізді. Арқалықта денсаулық сақтау саласындағы басты жаналық өнірлік аурухана жанынан жұқпалы індет белгілерін анықтайтын ПТР-тест зертханасын ашылуы. Жаңа зертхананың көмегімен енді дәрігерлер коронавирус сынақ нәтижелерін қысқа мерзімде анықтайды. Өткен жыл Арқалық қаласы үшін де оңайға тиген жоқ. Әсіресе жаз айларында бізге сырқаттардың диагнозын анықтау өте қиынға соқты. Өйткені науқастардың алынған биоматериалдарды облыс орталығына жіберіп отырдық. Одан кейін ол талдау қорытындысын бір аптаға дейін күтуге тура келетін. Міне бұл мәселе де оң шешімін тапты. Ең бастысы, заманауи құрылғылардың көмегімен ауру белгілері жылдам анықталып, науқастарға тез арада қажетті медициналық көмек көрсетілетін болады дейді аурухананың инфекционист дәрігері Светлана Тұрсынова. Айта кетейік, облыста коронавирус диагностикасы 5 зертханада жүргізіледі. Олардың үшеуі Қостанай қаласында орналасқан. Қостанайда 2-3 күн жаңағы зертханалар бәрін белгілеп береді, нәтиже береді, уақыт кетеді. 4-3 күн, 3 күнде ол адамның деген жаңағы өкпесі де ауруға шалдыққан адамның қатты науқас болып кетеді. Ол қазір енді Арқалықтан ашылды. Бәрі ыңғайлы, ешқандай қиындық болмау керек. Бүкіл мына больницаға бүкіл керек құрылғыларын мен алдық қой. КТ, ең бірінші КТ. Компьютердің тамы ондалдық. 200 миллион теңге астам құны оның. Ондалып бердік. Енді жұмыс жасау керек осы бағытта. Жиналыстан соң облыс әкімі агроинтерптиция құс фабрикасын қайта іске қосуға қатысты. Былтыр қыркүйекте кәсіпорын құс тұмауы салдарынан үлкен зардап шеккен еді. Бүгінде жағдай тұрақталып, 310 мыңнан астам балапан сатып алынды және кәсіпорын өз жұмысын жалғастыруда. Маңызды мәселе тоқтап қалу кезінде де негізгі жұмыс орындары сақталды. Сол үшін серіктестік қызметкерлері дән риза. Жабылып қалғанда күдікті болғанбызда күдіктеніп осылай ары қарай жұмысын жалғастырамыз ба деп сіздердің бізге деген қолпаштаулар мен демеулеріңізбен қайтадан іске қосылдық. Сіздерге көп көп рахметімізді айтамыз. Мінекі осы Арқалық құс фабрикасының арқасында қаншама отбасы жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Өз басшыларымыз да мамандарымыз өз арамызда. Құс фабрикасы мәселесі Қарабалық ауданында да көкейкесті мәселелердің бірі еді. Ол да оңтайлы шешімін тапты жуырда. Аудандағы банкрот болған құс фабрикасы қайта жанданды. Барлық цехтар толықтай іске қосылды. Бүгінде кәсіпорында 80-ден астам адам жұмыспен қамтылған. Облыс әкімі Архимед Мұхамбетов құс фабрикасында болып, инвестордың алдағы жоспарларын тыңдады. Қарызы 2 миллиард теңгеден асып, 7 жыл бойы тұралап қалған кәсіпорында қазір жұмыс қызу жүріп жатыр. Осы уақытқа дейін кепілдегі құс қоралары мен жабдықтары түгел сақталған. Жарық, газ, су және кәріз жүйелері тартылды. Инвестор қомақты қаражат салды. Алғашқы өніміне нысан айына 1000 тонна құс етін өндіруге қуатты. Жоба құны 5,16 миллиард теңге. 2,16 миллиардың Қазагрофинанс қаржыландырды. Тағы 800 миллионы СПК-ның қолдауымен берілді. Халықбанк 2 миллиард теңгеден астам қаржы бөлді. Жұмыс кестеге сай жүріп жатыр. Серіктес компанияларға алғыс айтқым келеді. Алдағы уақытта мұнда барлығы 360-тай жаңа жұмыс орны құрылады. Бұл Гурьянов ауылындағы құс қорасы. Ақпанның басында алғашқы инкубаторлық жұмыртқалар салынады. Ал 1 наурыздан бастап 800 мың құс әр қораларға бөлінеді. 42 күннен соң союға дайын болады. Әрі қарай жұмыс осылайша үздіксіз жалғаса береді. Барлығы 24 құс қоралары қайтадан қалпына келтірілді. Өндіріс цехтары да жаңартылуда. Бұл кәсіпорында шешімін күткен мәселе аз болған жоқ. Енді жұмыс қыза түседі деп үміттенеміз. Адам шын ниетімен жұмыс істесе, оң көрсеткіштерге қол жеткізеді. Біз де өз тарапымыздан қолдау көрсетуге дайынбыз. Құс фабрикасын қайта жандануы елді мекен тұрғындарында қатты қуантты. Кезінде жабылып қалғанда жұмыссыз қалған жұрт жаппай ауылдан көшуге мәжбүр болғандарын еске алады. Енді туған жерлеріне қайта оралып жатыр. Өндіріс жерлеріне 80 адам жұмысқа тұрып үлгерген. Жалақылары 150 мың теңге. Келесі жылы тағы 150 адам еңбекпен қамтылады. Комсомольская птицефабрика простаивала много лет. Құс фабрикасы ұзақ уақыт тұралап қалды. Инвесторға үлкен рахмет, облыс әкіміне алғысымыз шексіз. Енді алысқа барып жұмыс іздемейтін болдық. Осы жерде бәрі бар. Поблагодарить. 2021 жылы өнім көлемі 5,5 мың тоннаға жетеді деп отыр инвестор. Ал 2022 жылы 12 мың тоннаға дейін ұлғайтылмақ. Бұл кәсіпорын Қарабалық ауданының экономикасына серпін бермек. Импортқа тәуелділікті азайтып, отандық өнім үлесін арттыра түспек.
Облыс әкімі жұмыс сапарының бірінде Қостанай ауданында да болды. Іс-сапар барысында ұйымдастырылған актив аясында Жансұлтан Тәукенов ауданның әлеуметтік-экономикалық дамуы туралы мәлімдеді. Ағымдағы жылы елдегі жағдайға қарамастан Қостанай ауданында ауыл шаруашылығының жалпы өнімі 55 миллиард теңгені құраған. Жем-шөптің де қажет мөлшері жиналып 140 мың тоннаны құрады. Бұл да жоспардың толық орындалғанының көрсеткіші. Ауданға 2 миллиард теңге көлемінде субсидия бөлінді. Оның ішінде минералды тыңайтқыштарды алуға 202 миллион теңге, пестицидтерге 381 миллион теңге, асыл тұқымды мал шаруашылығын дамытуға 160 миллион теңге, мал шаруашылығы өнімдерінің өнімділігі мен сапасын арттыруға 575 миллион теңге қарастырылды. Инвестициялық субсидия көлемі жыл қорытындысы бойынша 720 миллион теңгені құрады. Биылғы жылы қала инфрақұрылымын дамытуға да ерекше көңіл бөлінді. 350 миллион теңгеге көшелерге жөндеу жұмыстары жүргізілген. Пандемия кезінде жұмыссыздыққа жол бермеу мақсатында аудан бойынша 28 жобаны іске асыруға жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында 4 миллиард 300 миллион теңге бөлінген. Проведены капитальные ремонты 4 средних школ на сумму 4 мектепке жалпы сомасы 1 миллиард 200 миллион теңгені құрайтын күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Номері 1-ші орта мектеп пен Тобыл қаласының мектеп гимназиясы, Заречный мен Майкөл орта мектептеріне 40 жылдан астам уақыт күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілмеген. Аудандағы 2 мектеп ағымдағы жөндеуден өтті. Оның сомасы 120 миллион теңгені құрайды. 183 миллиард теңгеге 2 мәдениет үйіне жөндеу жұмыстары жүргізіліп, Заречный ауылында алаң салынды. 50 миллион теңге на 3 улица города Тобыл. Кәсіпкерлік көкжиегі де кеңейіп келеді. Кез келген қаланы немесе ауылдың қозғаушы күші шағын және орта бизнес екені мәлім. Қазіргі уақытта Қостанай ауданында шағын және орта бизнес субъектілерінің саны едәуір артқан. 2020 жылы 1 миллиард теңгеден астам сомаға 40 жобаны іске асыру көзделіп отыр. Айта кетейік, бүгінде Қостанай ауданында баспанаға қол жеткізу бойынша жоспар артығымен орындалып, соның нәтижесінде бюджетке кіріс көлемі артқан. Так, в рамках реализации программы поддержки и развития бизнес-ның жол картасы 2025 бағдарламасы бойынша 2020 жылдың 11 айында 302 жобаға жалпы сомасы 1 миллиард 79 миллион теңге қаржы бөлінді. 375 миллион теңгеге 12 жоба бойынша субсидия қарастырылды. 24,7 миллион теңгеге 5 грант қосымша бөлінді. На сумму 704 миллиона теңге. Елімізде табиғатты мол ресурстарын игеруге 10 қадамда жасалып, жасыл экономикаға бетбұрыс мемлекеттен қолдау тауып отыр. Мәселен, жуырда Қостанай ауданында салынып жатқан Абырай жел электр станциясының құрылысы аяқталмақ. Бүгінгі таңда мұнда 7 мачта орнатылды. Сондай-ақ әкімшілік тұрмыстық кешеннің құрылысы бойынша жұмыстар жүргізілуде. Заречный және Октябрь ауылдары маңында орналасқан жел электр станциясының құрылысы 2019 жылдың қыркүйек айында басталды. Protecting Business and Investment жобасы шеңберінде құйылған инвестицияның көлемі 18 миллиард 400 миллион теңге, 20 гектар жерге әрқайсының қуаты 3,2 мегаватт болатын 16 жел мачтасы салу көзделген. Бүгінгі таңда оның жетеуі толық орнатылды. Сейчас есть погодными условиями, работы приостановлены. Қазіргі таңда ауа райына байланысты жұмыстар тоқтап тұр. Күн жылғасын құрылыс жұмыстары жалғасатын болады. Нысанды 2021 жылдың шілде айында пайдалануға беру жоспарланып отыр. Математикалық есептеулер бойынша көрсеткіштер талдай отырып, бізге осы жер ыңғайлы және мұнда осы жобаны іске асыруға болатынына көз жеткіздік. Объекту в пике работало около 170 человек. Нысанның құрылыс жұмыстарына 170 адам тартылды. Жобаның ең маңызды бөлігіне Екібастұз қаласының мердігерлері жауапты. Ал жел электр станциясын орнату үшін атыраулық компания шақырылды. Ол үшін осы жерге 600 тоннаға дейін жүк көтере алатын арнайы 2 кран алынды. Себебі қондырғылардың салмағы өте ауыр. 3,2 мегаватт, да, получается? Каждая мощностью 3,2. 16, 32. 51 мегаватт. 51 мегаватт получается. Само ветроколесо собирается на земле, оно состоит из лопастей и хаба. Диаметр 140 метров и вот в готовом виде собранный поднимается наверх. Вся установка крепится на болтовых соединениях, прибалчивается, то есть нет сварных швов. И общий вес ее составляет 350 тонн. Бұл ауқымды жоба мемлекеттің жаңартылатын энергия көздерін дамыту бағдарламасы арқылы іске асырылуда. Жел электр станциясын толық пайдалануға бергенде ауаға парникті газдардың бөлінуі жылына бірнеше мың тоннаға азаяды. Станцияның өзі мыңдаған отбасын электр қуатына деген қажетін өтеп, оны өндіруге жұмсалатын шығынды бірнеше еселеп азайтуға мүмкіндік береді. 2021 жылы Қостанай облысы осындай жағымды жаңалықтармен бастап отыр.